Бүгін ақпанның 9-ы Испания Ла Лигасының 23-ші тур аясында Реал Мадрид және Атлетико Мадрид командалары кездесті. 90 минут бойы тартысты өткен кездесуде жеңімпаз анықталмай, қос команда тең тарқасты. Қорытынды есеп 1-1. Голдар авторы Атлетико сапынан Хулиан Альварес болса, Реал сапынан Килиан Мбаппе көзге түсті. Әлемдік спорт тарихында дәл бүгін қандай өзге оқиғалар болған екен? Көз жүгіртейік. 1895 жылы 9 ақпанда волейболдан ең алғашқы ресми жарыс өтті. Осыдан 121 жыл бұрын Америкада ұстаздық еткен Уильям Морган доппен командалық ойын ойлап табады. Морган футбол, баскетбол және гандбол ойындарынан әртүрлі ережелерді жинақтап бір жүйе жасайды. Міне, дәл осы күн волейболдың туған күні деп те аталып кеткен. 1992 жылы ақпанның 9-ы Англияның Ливерпуль клубы Шеффилд Юнайтед клубымен кездесіп, 2-0 есебімен жеңіске жетті. Бұл матч Ливерпульдің сол кездегі чемпионаттағы позициясына әсер етті. 2014 жылы ақпанның 9-ында Сочи олимпиадасының ашылу салтанаты өтті. Бұл оқиға олимпиадалық ойындардың 22-ші қысқы ойындарына бастау берді. Сондай-ақ бүгін Германия ұлттық құрамасы мен Вест Хэм шабуылшысы Николас Фюлькруктың туған күні. Футболшы 1993 жылы 9 ақпанда дүниеге келген, ал кәсіби мансабын 2012 жылы Вердер клубында бастаған. Бүгінге осы, ертең кездескенше.